Оралдан тек Мәншік Мәметова мен Хиуаз Доспанова емес, 20-дан астам қазақ қызы қолына қару алып майданға аттанған. Мереке қарсаңда әріптесім батыстың батыр қыздарының өмір дерегін тауып, кітап шығарған зерттеуші ғалым Бақтылы Боронбаева метілдесті. Тарихшының дерегінше батыс Қазақстан облысына соғысқа қатысқан қыз келіншектердің саны 1000-нан асады. Ауылдың ортасындағы манағы мәдениет үйі ғой енді домбыты деген ол кезде сол домбытыға алып барып екі ардагер анамен суретке түскен ең алғашқы ізденіс жұмысымның нәтижесі осы. Бұл ғалым кітабының алғашқы кейіпкерлері 40 жыл бұрын жауынгер аналар Әзима Ниязғалиева мен Мүслима Үмбетованы жымпитаға іздеп барады, кездесіп үйлеріне қона жатып естелік әңгімелерін жазып алады. Бір ауылдан шыққан қос құрбы қиыр шығыс майданында байланысшы болған, соғысқа аттанған өзге қыздардың да тағдыры осыған ұқсас. Бәрде 18-19 жастағы қаршадай қыздар, бәрде соғысқа өз еркімен сұранып барған, бірі әкесі, бірі ағасы үшін, енді бірін намыс жетелеген. Дені десантшы, пулеметші, ұшқыш, мерген, байланысшы, тіпті танкі тізгіндеген де бар. Батыс Қазақстан облысының 20 қазақ қызы жөніндегі материалдарды жинақталып, 2015 жылы мен монографиялық еңбек шығарған болатынмын. Жалпы Қазақстан бойынша бізге қазір 6000 қазақ қыз келіншектер соғысқа қатысты деген мәліметіміз бар. Ал Батыс Қазақстан облысы бойынша менің ұзақ жылдар бойғы ізденісім нәтижесінде 1000-1200 шамасында қыз келіншектер қатысқан. Олар соғыста аштық пен жоқшылық, қан мен өлім көрсе де өмірден бас кешпеген, әйелдігін жоғалтпаған, қарапайым өмір сүрген, құрметте сұрамаған, тірі қалғандары түтін түтетіп, ұрпақ орбітіп, еңбекке араласқан, көбі жүз жасаған, өжет, өр, жады мықты, сүйегі асыл жандар болған. Өте мейірімді. Өте мейірімді болды. Әскери жауынгер ретінде қаталдықты байқамадым. Өмір мен өлімнің арасында жүрсе де өздерінің адами, адамгершілік қасиеттерін жоғалтпаған. Сен семья құрған жоқсың. Сен жассың. Мен өлуім керек. Сен шегініп кет. Сонда кейінге жіберген манағы жауынгер өзінен бірақ екі-ақ жас кіші сонда. Тарихшы Бақтылы Боранбаева бұл тақырыпты студент кезінен бастап зерттеген. Қазір өзі Махамбет атындағы университетте дәріс оқиды. Оған дейін мектепте шәкірт тәрбиелеген. Мектеп саласында жұмыс жасаған әріптестеріміздің университетке келгеннен кейін бір өзінің ерекшелігі болар. Оларда орта мектеп пен жоғарғы мектептің әдістемесінің бір симбиозы болады, қоспасы. Апамыз мына көп студенттермен жиі әртүрлі шаралар өткізетін бір қасиетімен ерекше. Апай бір ыю-қию әңгімеден, бір пендешіліктен биік тұратын ерекше қасиетімен сүйкімді. Ғалымның алаш қайраткері, ақын Ғұмар Қараш туралы Капустин яр полигоны, қазақ депортациясы және өлкенің тарихи мәдени ескерткіштері жайлы ғылыми еңбектері жарық көрді. Келешекте Ұлы Отан соғысына қатысқан Батыс Қазақстан облысының қазақ қыздары жинағын толықтырып, кеңейтіп шығармақ. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.